Белгілі жазушы, сатирик, қоғам қайраткері сақтап берген әл жігіттің 100 жылдығына орай Қызылжарма ауылындағы нөмірі 144-ші орта мектепте танымдық шара өтті. Қызылжарма ауылындағы нөмірі 144-ші сақтап берген Әлжеков атындағы мектеп облысқа, республикаға белгілі тұлғалар түлеп ұшқан білім ордасы. Алтын ұя мектептің сатира сұрмергеннің есімімен аталғанына 25 жыл. Өмірін өнегемен өрген арда азамат көз тірісінде өңірден шыққан талай жас әдебиетшілерге қамқорлық жасап, қолдау көрсетті. Сақтап берген Әлжеков республикалық Ара журналының бас редакторы болып бір жыл еңбек етіп, қоғамдағы келеңсіздіктерді сынап, оң өзгеріс алуына жұмыс жасады. Сын түзелмей, мен түзелмейді деген. Ол кезде шындыққа сүйеніп жазылған шынайысынды басшылар да, басқалар да барынша түсіністікпен қабылдап, ізін ала қорытынды шығарған екен. Атамыз қызмет атқарып жүріп, жеке шығармашылықтан да қол үзген жоқ. Атамыздың қаламынан туған дары, дала қырандары, түле көрмеңіз, күйдіргі, тағы кім бар сияқты очерк, филетон, жанрындағы жарық көрген дүниелер ойлы оқырманның бойында қалды. Белгілі сатирик сарбазы атанды, есімін бүкіл ел таныды. Еліміздің рухани мәдени дамуына қосқан үлесі үшін талай медальдармен марапатталды. Ара журналында жүріп, Оспан Хан Әубәкіров, Шонас Маханұлы, Үмбетбай Уайдин секілді атақты сатириктермен бірге қоян қолтық қалам тартты. Қоғам қайраткерінің ағайындары мен ұрпақтары мектеп алдында бой көтерген сақтап берген Әлжековтің ескерткішіне гүл шоқтарын қойып, рухына құран бағыштады. Құрманды үшін еліне азаматты аталады сияқты. Көзі азайып кетті. Сол жылдардағы сатирик ағамыздың бірі Оспан Хан бір жолы ара шаққан жері жара деп айтты. Заманның адал азаматы болып, осы біздің Қызылжарма ауылының тұрғылықты тұрғыны осы жерде туып өсті. Ағамыз сондай кішіпейіл, ақкөңіл, ең біздің жастарға ұнайтын әділетті кісі. Мазмұнды жиында мектеп оқушылары сақтап берген Әлжековтің филетон мақалаларынан сахналық қойылым қойды. Неше алдың? Ей, неге демейсің? Тағдайың ба? Ой, кесекме, ей, кешегі кесін қайда? Кімге әкеледің, бесін қайда? Осы бұл сұраным, қарызында бермесең, ел жалында тұрамын, ақшасы жоқ біз, міне ойынды кес. Мектеп қызметкерлері жазушының еңбектерін насихаттау мақсатында оқушылар мен ұстаздар арасында сақтап берген сатираның Сардар атты ғылыми тәжірибелік конференциясын ұйымдастырған болатын. Шара соңында үздік баяндама жасап, білімімен ерек болған үздіктер марапат төріне көрінді. 10-шы сынып оқушысы Кемелбай Дегназ марапатталады. Өмірде көп нәрсені білуге ұмтылу, көңілге тоқу, кемелдену, білгенін келер ұрпаққа аманаттау маңызды. Дәл осы қағидалар сақтап берген Әлжековтей сатира сардарының бойынан табылды. Сондықтан оның есімі ел жадында мәңгі сақталып келеді. Жазушының өмір жолы өскелең ұрпаққа өнеге болып қала бермек. Игі шара аясында еңбек және тыл ардагері, талай жыл нөмірі 144-ші орта мектепте мұғалім қызметін атқарған Әбілда Қуанышов атындағы математика сыныбы ашылды. Жиналған көпшілік ардагер ұстаздың еңбек жолына үңіліп, ашылған сыныптан ойы ұшқыр, есепке жүйрік оқушылар шықсын деген тілектестік білдірді. Динар Рахман, Талғат Әлменов, Дархан Тоқсейіт, Қызылорда телеарнасы.